Сәлем, достар! Бүгін біз деген 24 сағат челлендж ойнаймыз, иә. Кім мықты екенін анықтаймыз, иә, бүгін. Хадиша или Дархан. Кім бірінші барады аяққа? Мына жақта деген күшті сайыстар тұр, соны қазір ойнаймыз. Мынаны қараңдар, қазір кім бірінші? Хадиша жесін. Хадиша лестницамен мінеді, Дархан өзі мінеді екен, иә. Қазір давайте бір. Мына жерге тұрыңдар екеуің. Екеуің мына жерге тұрыңдар. Бір, екі, үш. Давай. Хадишаның алдында адам болып тұр. Хадиша, давай. Ағасы бірінші мініп кетті. Мәссаған. Хадишаны мінгізіп ал, көмектесші жібер, Дархан. Екінші сайыс — батут. Кім қатты секіреді, сол ұтады. Ой, Хадиша құлады. Давай, Хадиша, давай, тұр. Кәні, бір. Кәні, кәні, кәні. Хадиша, қатты секіреміз. Кәні, кәні, кәні. Хадиша құлады уже. Ойбай. Дархан деген күшті, күшті өнер көрсетіп жатыр. Әне, Хадишаны қарасаңдаршы. Ойбай. Ойбай. Хадиша деген шпагатқа отырып тастап тұр деді. Ойбай. Кәні, екеуіңе де бір-бір ұпай. Үшінші сайыс мынау. Давай, кім Көріңіз. Кім бірінші мініп, зырғанап кетеді? Дархан, сен мына жақтан мін, саған шамалы ауырлау болсын. Кәні. Да, давай, давай, давай. Сырғанап шықса енді. Кәні, кәні, кәні. Әні, Дарханның күші көп екен, Дархан мықты екен. Мынаны қараңдар. Хадиша шықты, Дархан шықты. У. Мен де. 2-де 2. Хадиша бірінші шықты ғой. Достар, бізде төртінші челлендж, төртінші сайысты ойнайын деп жатырмық. Мына тарзаннан кім ұтылып қалады, соған балл береміз. Кім ұтады, соған 1 балл береміз. Давай, бірінші Дархан түсейін деп жатыр. Дархан да. Сені қалдым. Мен Екінші Хадишаны жібереміз тарзанға. Тарзан, Хадиша. Хадишаға 1 ұпай. Кәні, бізде енді бесінші челлендж. Достар, мен қазір мына жерде қандай цветтерді айтам, соны бірінші әкеп бар, берген адамға ұпай саналады. А? Кім көп шарик табады, мына жерден ала салуға болмайды, ана жерден барып алып келу керек. Сосын кім көп шарик табады, иә, ана жерден бере салған оп оңай болады. Иә, ана жерде қиын болады. Қара, Дарханның шаригін мына жаққа жинаймын. Дархан бірінші әкелсе, Дархандікін 1 ұпай мына жаққа. Сөйтіп, кім ұтады, соған общий 1 балл береміз. Түсіндіңдер ғой, иә? Давайте, бір, екі. Мына жерге тұрса, Хадиша. Ей, мына жерге тұр. Хадиша уже құлап жатыр. Давайте, Хадиша, алдыға қарай тұр, шамалы күтейік. Маған жасыл түс керек. Дарханда бір ұпай. У, давай. Маған Хадиша бірінші Дархан әкелді, сосын Дархандікін алам только, иә? Маған қанық көк түс керек. Қанық көк. Хадиша, ондай емес, ондай емес. Міне, ағанікіндей. Міне, қанық көк түс әкелді Дархан. Молодец, Дархан. Маған оранжевый түс керек. Молодец! Дархан оранжевый түс әкелді. Маған енді розовый түс керек. Вай, Хадиша, молодец! Хадишаға бір шарик. Маған енді қызыл түс керек. Қызыл, қызыл. Вау, молодец, Хадиша да екі ұпай. Маған сары түс керек. Міне! Бірінші Хадиша берді. Міне. Енді екеуіңде үште үш ұпай болып тұрсыңдар. Қазір кім бірінші табады, сол ұтады. Түсіндіңдер ғой, иә? Давайте, маған. Көк түс керек. А? Ой, жаным менің, ұтылып қалды. Келесі сайыста ұтасың бірақ, иә? Жаңа Хадиша ұтты, енді Дархан ұтты. Молодец. Дархан ұтты, молодец. Бізде алтыншы челлендж. Түсіндіресің ба? Кім бірінші ананың төбесіне жетеді, мына лабиринттің, соған бір ұпай беріледі, иә? Давай, кім бірінші мінеді? Давай, давай, давай. Давай, давай. Дархан, аяғынан мін. Дархан, мына жағынан мін. Мін, мін, Хадиша. Давай, давай, давай. Алдында кедергілер пайда болды. Хадиша бірақ жеңіп кетті. Молодец, Хадиша. Хадишада енді бір ұпай. Біздің балдар деген челлендж ойнап шаршап қалды. Енді күш жинап алуым керек. Содан кейін тағы да ойнайтын боламыз. Иә? Күшті болды ма, балдар? Аха.